Тікелей эфирде информбюро. Билік отандық тауар өндірушілерді қолдауға қанша шақырғанымен еліміздегі жалғыз жүн өндіретін Атыраудағы фабрика жабылып қалуы мүмкін. Мемлекеттен құрылысына 1,6 миллиард теңге бөлінген зауыттың қазір жағдайы қиын. Себебі ішкі нарықта сұраныс жоқ. Соның салдарынан мамандардың 90% жұмыстарын тастап кеткен. Шақшадай басы шарадай болған зауыт иесі қазір үкіметтен көмек сұрап отыр. Ал экономистер отандық тауар өндірушілерді қолдау үшін кейбір заңдарға өзгерістер енгізу керек дейді. Өйткені пандемия кезінде шекара жабылуы елде ішкі өндірістің мүлдем жоқтығын көрсетті деп отыр. Елімізде түйе мен қой жүнін өңдеп жамылғы жасайтын жалғыз кәсіпорын 2015 жылы индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған фабрика жылына 500 тонна жүн өңдеп 400 мың метр мата шығаруға қауқарлы. Бұған дейін өнімді көрші облыстар мен шетелге экспорттайтын. Шикізат тапшылығы мен сұраныстың жоқтығынан қазір жұмыстың 90% тоқтап тұр. Енді бизнесті жандандыруға үкіметтен қолдау қажет дейді. Бүгінгі таңда фабрика қиындықтарға тап болып отыр. Шикізат жоқ, өз өнімдерімізді сата алмаймыз. Қазір үкіметтен қолдау қажет. Егер инвестор табылып, ары қарай жетілдірсек, сұраныс артар еді. Отандық тауар өндірушілеріне қолдау қажет екенін мәжіліс депутаты Бақтығожа Ізмұхамбетов те алға тартады. Айтуынша, қазір бізде темір жол, балабақша, аурухана, мектеп интернаттары бағасы әлдеқайда төмен, синтетикалық жамылғылар сатып алуда. Ол жамылғылар шетелдерден келеді. Есесіне өзіміздің таза табиғи жүннен жасалған жамылғыларға сұраныс жоқ. Сондықтан депутат мекемелердің мемлекеттік сатып алу арқылы алып жатқан тауарларының сапасына күмәнмен қарайды. Бұл жерде коррупциялық қызығушылық та құр емес. Мемлекеттік сатып алу кезінде айқындаушы көрсеткіш баға ғана емес, оның сапасы да болу керек екені айтылған. Сатып алу шартында денсаулыққа пайдалы экологиялық табиғи материалдан жасалған жамылғы болу керек екені көрсетілсе, жергілікті тауар өндірушілердің сапалы өнімдерін ғана сатып алған болар еді. Ал әкімдіктегілер бұл фабриканы салуға әу баста мемлекеттен 1,6 миллиард теңге бөлінгенін айтады. Кәсіптің тасын өрге домалатуға бизнес иесінің өзі күш жұмсау керек деген ойда. Соның өзінде жергілікті билік инвестор іздеп жатыр екен. Ал экономист Меруерт Махмудованың айтуынша, отандық өнімді алдымен өзіміз қолдауымыз қажет. Меніңше, атамекенменен үкімет тізімге алып, олар қанша өндіру былайша айтқанда капасити дейді ғой, мүмкіншілігі бар, нарықтың қандай бөлігін жабатындай қабілеттері бар, сондай мәселелерге ең біріншіден бізде үкімет ойлану керек. Себебі 20-шы жылы карантин болған кезде бәр шекараның бәрін жауып тастағанда біз ішкі өндіріс жоқ екенін, бәр ауыртпалығын, салдарын көрдік. Осылайша еліміздегі жалғыз жүн фабрикасы қолдауға зәру, баламасы жоқ кәсіпорын бар үмітін үкіметке артып отыр. Жұлдыз Леухан, Нұрбек Шайден, Информбюро, Атырау облысы.